Қайырлы кеш, құрметті қазақ елі. Мына бір қызық жағдаймен бөліскім келіп отыр. Жаңа YouTube шарлап отырып, жұмыс арасында қарап отырсам, бір ұйғыр бауырымыз бір жолдама жіберіпті. Осылай осылай жаңағында. Енді ол өзінің жаңағы әңгімесі ғой. Менің көзім түскенім. Көзімнің түскені. Ол бауырымыз өзі видеосын салған өзі. Екі ақ видеосын салыпты. Екі видеоның ішінде 200-ден аса жаңағындай лүпіл жинапты да, 280 мыңнан 280 мыңдай адам жазылыпты. Подписчик қосылушы. Соны таңғалып отырмын да, соның өзін қарамайсыздар ма ағайындар? Жалғыз осының өзінен ақ білуге болады, бізде ұйымшылдық аз екен. Ұйымшылдық аз, тату-таттылық аз екен. Елім, жерім дейтін, қазағым дейтін кезде ішкен асты жерге қоюымыз керек қой біз ғой, ағайын. Түр сипатқа қарамай, ешқандай басқа да жағдайларға қарамай. Соны таңғалып тұрмын да, субханалла. Білмеймін ғой, әрине. Әркім әрқалай ойлайтын шығар, бірақ та әлі де соған қарап байқаса болады деймін да. Біздің бір-бірімізді қолдау жағынан әлсіз екенбіз, әлі де осал болып тұрғанымызды осыдан ақ көруге болады да, ағайын. Қолдап жүрейік бір-бірімізді, бауырлар. Жақсы, сау болыңыздар.